Оралда жылжымайтын мүлік бағасы 3% арзандады. Риэлторлар осылай дейді. Осыған қарамастан тұрғын үйге деген сұраныс аз. Бұл баспана сатып алушылар үшін үлкен мүмкіндік екенін айтады мамандар. Баға келер жылы тағы да төмендеуі мүмкін. Орал қаласында бұл 6000-нан астам пәтер сатылымға шығарылған. Бұл былтырғымен салыстырғанда 2000-ға көп. Орналасқан ауданы мен аумағына жөндеуіне байланысты баспана бағасы да әртүрлі. Биылғы жылмен былтырғы жылды салыстыратын болсақ, 27,7%-ға төмендегенін аңғаруға болады. Бұған енді бірнеше себептер бар. Үйлерді алу үшін ипотеканың көбісі халыққа тиімді емес. Крыша кейзет порталында қазіргі уақытта 6400 ұсыныс бар. Солардың тек қана 10%-ы, мысалға қазан айында сатып алу және сату бойынша 678 ғана мәміле жасалған. Соған қарағанда енді тек қана 10% ғана сатылып тұр. Отбасы банкі облыстық филиалы директорының айтуынша, жыл басында 2500-ге жуық адам 34,5 миллиард теңгеден астам қаржыға ипотекалық келісім шарт жасаған. Меншік иесі болу үшін баспана бағасының 50%-ын жинау қажет. У нас закончился конкурс. Жақында 9 қабатты 3 көп пәтерлі үй алу үшін конкурс аяқталды. Нәтижесінде әлеуметтік аз қамтылған 360 отбасы баспаналы болды. Көпбалалы мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар, бірінші, екінші топ мүгедектері, жетімдер жылына 2%-дық мөлшерлемемен өз үйлерін алды. Сондай-ақ шаһарда тұрғын үйді жалдау ақысы да арзандаған. Бүгінде бір бөлмелі жиһазсыз пәтерді 70 мың теңгеден, екі бөлмелі баспананы 100 мың мен 150 мың теңге арасында жалға алуға болады. Спрос на арендное жилье упал. Жалға берілетін тұрғын үйге сұраныс төмендеді. Өйткені көпшілік төлем жалдау ақысымен бірдей болғасын ипотекамен сатып алады. Бірінші кезекте бір бөлмелі пәтерлер сатылып жатыр. Кейін иелері оны өздері жалға береді. Базаға енгізілген кезде олар бірден өтіп кетеді. Облыста 20 мыңнан астам адам үй кезегінде тұр. Азаматтарды есепке қою мен тұрғын үй бөлу жақында отбасы банкының құзыретіне өтеді. Бұған дейін бұл іспен жергілікті атқарушы органдар айналысып келген. Яғни әкімдіктердің функциясы аталған банкке беріледі. Мәжіліс заң жобасын мақұлдады. Егер өзгерістер күшіне енсе, арнайы платформа жасақталады. Қалада салынып жатқан тұрғын үйлер көп болғанмен, мамандар сұраныстың аз екенін айтады. Сондай-ақ, егерде үй сатып алғыңыз келсе, келесі жылға дейін күте тұруға кеңес береді. Себебі болжамдарынша, келер жылы үйдің бағасы тағы да бірнеше пайызға төмендеуі мүмкін. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Қалыбек Ақрап, Ақжайық ақпарат.